Құрметті Facebook-ты пайдаланушылар, әріптестер, достар. Ендеше кездесуімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Бүгін Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің ректоры, филология ғылымдарының кандидаты Карима Бейбіткүл Сәрсенханқызы 2019-2020 оқу жылы бойынша атқарылған жұмыстар, алда тұрған стратегиялық міндеттер бойынша халық алдында әлеуметтік желіде есеп беретін болады. Бірінші кездесудің форматы: университет ректоры өзін жасаған атқарған жұмыстары бойынша таныстырады, және содан кейін сіздер комментарийде пікірлеріңізді, сұрақтарыңызды қалдырып отырсаңыздар, біз жауап беруге дайынбыз. Сөз кезегін Бейбіткүл Сәрсенханқызы өзіңізге береміз. Құрметті Қызылорда облысының тұрғындары, құрметті әріптестер, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің 2019-2020 оқу жылына атқарылған жұмыстары туралы таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің 2017-2021 жылдарға арналған стратегиялық даму жоспарының 4 бағыты бойынша бакалавриат, магистратура және докторантура бағдарламалары бойынша білім беру қызметі жүргізіледі. Бүгін университетте 83 білім бағдарламасы, білім сапасын қамтамасыздандыру бойынша тәуелсіз агенттігінің және аккредиттеу және рейтингтің тәуелсіз агенттігінен аккредиттеуден өткен. Есепті мерзімде университет Шығыс Еуропа және Орта Азия елдері университеттерінің QS рейтингісінде 350 үздік университеттер қатарына енді. Аккредиттеу және рейтингтің тәуелсіз агенттігі өткізген жоғарғы оқу орындарының ұлттық рейтингісінің 2020 жылғы қорытындысы бойынша университет 89 жоғарғы оқу орындарының ішінде 9-ші орынға ие болды. Университеттің 13 білім бағдарламасы үздік үштік қатарына кірді. Университетте 2019-2020 оқу жылында бакалавриаттың 80, магистратураның 35, PhD докторантураның 13 білім беру бағдарламасы бойынша мамандар дайындау жүргізіледі. Жұмыс берушілердің және қоғамның сұранысына, сонымен қатар кәсіби стандарттар талаптарына сәйкес білім беру бағдарламаларының мазмұндары жаңартылды. Магистратураның 2 білім беру бағдарламасы орыс тілі мен әдебиеті және музыкалық білім бойынша мамандар даярлауға рұқсат алынды. 2020 жылдың 16 наурызынан бастап елде жарияланған төтенше жағдайға байланысты оқу үдерісі толықтай қашықтықтан оқыту технологиясына көшірілді. Осыған сәйкес аталған технология бойынша 784 пән қашықтықтан оқытылды. Барлық пәндер бойынша бейне дәрістер дайындалып, олар YouTube каналына жүктелді. Білім алушылардың аралық және қорытынды бақылауын, сонымен қатар қорытынды аттестаттауын қашықтықтан оқыту технологиясы арқылы жүргізу бойынша өткізу жөнінде нұсқаулықтар дайындалып бекітілді. Осы жұмыстар бойынша университеттің академиялық саясатына тиісті толықтырулар енгізілді. Білім алушылардың, ата-аналардың және қызметкерлердің сұрақтарына дер кезінде жауап беру мақсатында колл-центр құрылып жұмыс жасалды. 2020 жылдың 1 маусымына білім алушылардың жалпы контингенті 5149-ті құрайды. Университетте 3 тілде мамандар даярлау бакалавриаттың 19 білім беру бағдарламасы бойынша мұнда 814 студент білім алуда. 2019-2020 оқу жылында академиялық оқулық бағдарламасымен 59 білім алушы білім алды. Оның ішінде ішкі академиялық оқытылу бағдарламасының 16 білім алушы, 43 білім алушы сыртқы академиялық оқытылу бағдарламасымен Польша, Болгария, Түркия және Корея елдерінде оқыды. Есепті кезеңде сыртқы академиялық оқытылу бағдарламасымен Ресей, АқШ, Германия, Түркия, Болгария және Корея елдерінен 7 шетелдік ғалым шақырылды. Университет түлектерін жұмысқа орналастыру бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Есепті кезеңде жұмысқа орналасу 75,1% құрайды. Өткен жылы бұл көрсеткіш 65,5% болған, яғни биыл шамамен 10%-ға көтеріліп отыр. 2020 жылдың 25 мен 29 сәуірі аралығында
мектеп бітірушілер арасында қашықтықтан ұйымдастырылған облыстық пәндік олимпиада өткізілді. Нәтижесінде жүлделі бірінші орын алған олимпиадалар мен байқаулардың жеңімпаздарына ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысымен тамыз айында ректордың және демеушілердің білім гранттары тағайындалатын болды. Жекелеген пәндер бойынша 16, шығармашылық пәндер бойынша 9 грант бөлінді. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде есепті мерзімде тәрбие жұмысы бойынша 642 іс-шара өткізілді. Оның ішінде 584 шара қазіргі таңда өткізіліп отыр. Биылғы мектеп бітірушілерге кәсіби бағдар беру жұмысын үйлестіру мақсатында рекрутинг орталығы құрылып, өз жұмысын бастады. Білім алушылардың қызығушылығы бойынша құрылған 19 жастар ұйымдары жұмыс жасайды. Ақмешіт адалдық алаңы жобалық кеңесі аясында университетте парасаттылық мектебі ашылды. Негізгі мақсаты жастарды ақылдылық пен білімпазылыққа, мәдениеттілікке, көрегенділікке, әдептілікке, адалдыққа баулу болып табылады. 2020 еріктілер жылына орай университет бойынша арнайы 7 бағыттан тұратын кешенді жұмыс жоспары бекітіліп, жан-жақты жұмыстар атқарылуда. Университетте спорттың 11 түрінен 18 секция жұмыс жасайды. Спортшы студенттер арасында халықаралық дәрежедегі 7 спорт шебері, Қазақстан Республикасының 36 спорт шебері, спорт шеберлігіне 64 үміткер бар. Спорт түрлерінің Қазақстан Республикасының ұлттық құрама командасына университеттің 34 студенті кіреді. Білім алушылардың спорттағы жетістіктері. Әлем чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері 9, Азия чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері 27, Қазақстан чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері 120. Университеттің барлық оқу ғимараттарында радио желісі іске қосылып, білім алушыларға арналған демалыс орындары жаңартылды. Университетте әлеуметтік жағдайы төмен, аз қамтылған отбасынан шыққан студенттерге, қызметкерлердің балаларына, үздік спортшыларға, алтын белгі иегерлеріне ректорат тарапынан барынша қолдау көрсетілді. Есепті кезеңде 123 студенттің оқу ақысына жеңілдіктер жасалды. Оның ішінде әлеуметтік жағдайы төмен, аз қамтылған отбасынан шыққан студенттерге 63, қызметкерлердің балаларына 20, үздік спортшылар және өнер шеберлеріне 23, алтын белгі иегерлеріне 17. Есепті кезеңде университеттің ғалымдары 600-ден астам ғылыми еңбек жариялады. Оның ішінде ғылыми монографиялар 13, оқулықтар мен оқу құралдары 21. Жоғары рейтингті журналдарда 2005 ғылыми мақала, оның ішінде Web of Science және Scopus халықаралық компанияларының мәліметтер базасына енген журналдарда 56 мақала жарық көрді. 2019 жылы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің ғылым комитетінен гранттық қаржыландыру бойынша жалпы құны 63 миллион 227 мың теңге көлемінде 9 жоба жүргізіліп келеді. Бюджеттен тыс ғылыми зерттеу жұмыстарын қаржыландыру көлемі 16 миллион 276 мың теңгені құрады. Сонымен 2019 жылы университеттің ғылыми қызметін қаржыландырудың жалпы сомасы 89 миллион 501 мың теңге құрады. Есепті кезеңде 20 ғылыми іс-шара, оның ішінде 2 халықаралық, 8 республикалық, облыстық деңгейде 10 ғылыми конференция және дөңгелек үстелдер өткізілді. Білім және ғылым саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің 4 сәуір 2019 жылғы нөмір 207 бұйрығымен Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде 7 диссертациялық кеңес ашылды және 30 кезеңге дейін 13 докторлық диссертация қорғалды. Білім алушылардың бизнес жобаларын жүзеге асыру мақсатында бизнес старт орталығы жұмыс атқарады. Қазіргі таңда 29 жобада 85 студент өз кәсіптерін жүргізуде. Бизнес старт орталығы 2019 жылдың екінші жартысынан бастап Қызылорда облысының жастары арасында кәсіпкерлік сананы дамыту мен бизнес әлеуетті арттыру мақсатында Қызылорда бизнес хаб облыстық стартап жобалар байқауын ұйымдастырды. Нәтижесінде облыстың 600-ден аса жас тұрғынына бизнестің қыр-сыры үйретіліп,
2,5 миллион теңге көлемінде қаржылай қолдау көрсетіліп, финалдық кезеңінде 5 жобаға 12 миллион теңге инвестиция бөлінді. Сонымен қатар 16 жас өз кәсібін ашты. Жас Project жобасы бойынша студенттеріміз 22 жобаға қайтарымсыз 1 миллион теңге жеңіп алды, қазіргі таңда 22 миллион теңгені игерді. Бизнес-инкубатор резиденттерінің республикалық жарыстарындағы нәтижелері. Алматы қаласында өткен Project Hub республикалық бизнес жобалар жарысында Enactus Қорқыт Ата командасы бірінші орынды алды. Алматы қаласында Шеврон компаниясының қолдауымен және Қазақ неміс университетінің ұйымдастыруымен жыл сайынғы дәстүрлі Эко-талк инкубатор эко-бизнес жобаларға байқауына резиденттеріміз екінші орынды еленіп, 600 доллар сыйақы алды. Стартап болашақ менің арманым жастар бизнес жобалары ұлттық байқауының жобасының финалында бір жобамыз өтті. Республикалық Қазфест бизнес жобаларының көрмесіне қатысып, үздік кәсіпкерлік жоба номинациясын жеңіп алды. ЮНИСЕФ халықаралық қорынан жобалық қолдау алынды, ол 1000 долларды құрайды. Халықаралық байқауларға да жолдама алды. Халықаралық байланыстар бағытында Қорқыт Ата атында Қызылорда мемлекеттік университеті келесі халықаралық мекемелер қауымдастығының мүшесі болып табылады. Университеттің ұлы хартиясы, Еуразиялық тынық мұхит университеттері желісі, Азия университеттері қауымдастығы, жоғарғы оқу орындарының Еуропа қауымдастығы, ТМД-нің жоғарғы оқу орындарының Еуразиялық қауымдастығы, оңтүстік және шығыс Еуропа және Қара теңіз аймағының экономикалық университеттері қауымдастығы. Халықаралық ынтымақтастық саласында 120-дан астам келісім шарттар мен меморандумдар жасалған. 2019 жылдан бері 14 ғаламдық университеттер мен білім беру орталықтарымен және халықаралық қорлармен әріптестікті кеңейту мақсатында ынтымақтастық туралы меморандумдар мен келісім шарттар жасалып қол қойылды. 7 профессор оқытушы Түркия Республикасының Мевлана алмасу бағдарламасы бойынша Сакария университетінде 2 апталық тағылымдамадан өтті. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің 2019-2020 оқу жылында шетел ғалымдарын шақыру туралы бағдарламасына сәйкес бюджет қаражат есебінен және университеттің бюджеттен тыс қаражат есебінен Болгария, Германия, Корея Республикасы, АКШ және Ресейден 18 шетелдік ғалымдар дәріс оқуға шақырылды. АқШ-тың Қазақстандағы елшілігінің жолдамасы негізінде Америка Құрама Штаттарының азаматшасы Освальд Татьяна Пак, ағылшын тіл пәнінен ерікті оқытушы және 2 ерікті оқушы Корея Республикасының азаматтары, Корейтану магистрлері Джон Кинджу мен Хан Живон қызмет жасады. Есепті кезеңде университет ГЕВОК логистика, мехатроника және Қазақстандағы тұрақты энергиямен қамтамасыз ету бойынша кәсіптік және техникалық оқыту технологиясының трансферті атты Қазақстан-Герман жобасына қатысады. 2019 жылы Еуроодақтың Erasmus Plus жоғары білім беру саласындағы әлеуетті артыру бағдарламасы бойынша бір біріккен жобасы жүзеге асырылуда. Қос диплом бағдарламасы бойынша Корея Республикасының, Қытай Халық Республикасының және Польшаның жоғарғы оқу орындарымен тығыз байланыс орнатылған. Осы бағдарлама аясында шетел тілі, екі шет тілі, корей тілі, мұнай газысы, экономика және менеджмент мамандығының 7 студенті Корея Республикасының Кангнам университетінде, Пекин қаласында Қытай мұнай университетінде және Карфантага атындағы жоғары Силез экономикалық университетінің экономика мектебінде оқыды. Кадрлық әлеуетке келетін болсақ, 2019-2020 оқу жылында университеттегі білім беру қызметін 513 оқытушы жүзеге асырды. Оның ішінде 21-і ғылым докторлары, 31-і PhD докторлар, 203 ғылым кандидаттары, 180 магистр бар. Штаттық оқытушылар үлесі қазіргі таңда 92% құрайды. Университеттің 39 оқытушысы жоғарғы оқу орнының үздік оқытушысы мемлекеттің грантының иегерлері болып табылады. Университетте 2012 жылдан бастап профессор оқытушы құрамының
қызметтік рейтингтік жүйесі енгізілген. 2019 жылдың 1 қазанынан бастап үздік нәтиже көрсеткен 5 оқытушыға Қорқыт Ата атында Қызылорда мемлекеттік университетінің үздік оқытушысы атағы берілді. Және 100 профессор оқытушылар құрамына көтермелеу мақсатында қызметтік жалақыларына үстемақы белгіленді. Есепті кезеңде оқытушы профессорлар құрамы Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының бір академигімен, Қазақстан Республикасы ұлттық инженерлік академиясының корреспондент мүшесімен толықты. Сонымен қатар бір оқытушы Ресей Федерациясының президенті жанындағы Халық шаруашылығы және мемлекеттік қызмет академиясының іскер әкімшілік докторы ғылыми дәрежесін алды. Университеттің 263 оқытушысы біліктілік арттыру курстарынан өтті. Инфраструктураға келетін болсақ, университетте бүгінгі таңда 10 оқу ғимараты, 5 жатақхана, студенттер сарайы, 6 асхана, Сейхун спорттық сауықтыру кешені, оқу әскери полигоны, 8 оқу залы, ғылыми техникалық кітапхана залымен 4 шеберхана және жылыжай қолданылуда. Университетте 12 виртуалды оқу зертханалары, 93 мамандандырылған зертханалар, 64 мультимедиалық дәрісханалар жұмыс жасайды. Физика, химиялық талдау әдістері, инженерлік бейіндегі зертхана қосымша жұмыс жасайды. Сондай-ақ, Толыбек Қуанышбаев атындағы ғылым білім беру жеке қоры, жеке қорының демеушілік қолдауымен Жаратылыстану институты базасында Қуанышбаев атындағы химия-биологиялық зерттеулердің ғылыми білім орталығы ашылды. Ғылыми білім орталығының құрамында 3 зертхана бар. Физикалық және биологиялық химия бойынша оқу зертханасы, қолданбалы химия-биологиялық зерттеулер ғылыми зертханасы және педагогикалық шеберлік зертханасы. Орталық жалпы сомасы 90 миллион теңге болатын заманауи инновациялық оқу және ғылыми жабдықтармен, зертханалық жиһаздармен, химиялық реактивтермен, зертханалық ыдыстармен жабдықталған. Есепті кезеңде оқу ғимараттары мен жатақханаларына 40 миллион теңгенің ағымдағы жөндеу жұмыстары теңгеге ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. 2019 жылы 85 миллион 502 мың теңгеге негізгі құралдар сатылып алынды. Оның ішінде компьютерлер 13 миллион 103 мың теңге, моноблок 11 миллион 387 мың теңгеге, зертханалық құрал жабдықтар 6 миллион 628 мың теңге және тағы да басқа материалдық база толықтырылды. 2020 жылға жоспар бойынша оқу ғимараттары мен жатақханаларының жөндеу жұмыстарына 56 миллион теңге бөлініп отыр. Университеттің бюджетіне байланысты 2020 жылы білім алушыларды бірінші курсқа қабылдауды арттыру есебінен университет бюджетін 2 миллиард 440 миллион 827 мың теңгеге ұлғайту жоспарлануда. Бұл Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің ғылыми жобаларын 97 миллион 382 мың теңгеге қаржыландыруды ұлғайту есебінен шағын өндірістерді жаңа еншілес компанияларды ашу, біліктілікті арттыру курстарын ұйымдастыру есебінен 52 миллион 500 мың теңгеге көбейетін болады. Жалпы алғанда 2020 жылға арналған бюджетті 439 миллион 940 мың теңгеге ұлғайту болжаланып отыр. Университеттің 2019 жылғы табысы 586 миллион мың теңгені құрады. Есепті кезеңде бюджеттен қаржыландыру 35% деңгейінде, бюджеттен тыс қаражат 65% деңгейінде жоспарлануда. 2019 жылы жалақы қоры 1 279 205 мың теңгені құрады. Оның ішінде жалақы 1 206 мың теңге, қосымша ақшалай төлемдер 30 379 мың теңгені құрады. Арал өңіріндегі экологиялық қасірет салдарынан зардап шеккен азаматтарды әлеуметтік қорғау туралы Қазақстан Республикасы заңының 13
бабының бірінші тармағының төртінші тармақшасында көзделген сауықтыруға материалдық көмек 42 миллион 814 мың теңгені құрады. Әлеуметтік салық 68 миллион 760 мыңда 9 мың теңге. Әлеуметтік аударымдар 29 миллион 449 мың теңге. Және міндетті әлеуметтік медициналық сауықтыру 15 миллион 348 мың теңгені құрады. Университет қызметкерлерінің орташа жылдық саны 1020 штаттық бірлікті құрайды. Оның ішінде профессор-оқытушылар құрамы 515 штаттық бірлік, оқу көмекші қызметкерлер 77 штаттық бірлік, әкімшілік және қызмет көрсетуші қызметкерлер 428 штаттық бірлік. Педагог мәртебесі туралы заңға сәйкес, біз ұстаздарымыздың мәртебесін жоғары қоюды басты міндет деп санаймыз. Өткен наурыз айында университет оқытушылардың айлық жалақысы 20-30 пайызға көтерілді. 2020 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап, бұл көрсеткішті 15-20 пайызға дейін көтеру жоспарлануда. Университеттің қаржылық жағдайы тұрақты, университет қызметі үшін қарыз қаражаты тартылған жоқ. Ұзақ мерзімді дебиторлық және кредиторлық берешек жоқ. Құрметті кездесуге қатысушылар, университеттің алдағы кездегі негізгі қызмет бағыттары келесідей. Халықаралық деңгейде танылған заманауи университет қалыптастыру. Кәсіби стандарттарға сәйкес білім беру бағдарламаларын мазмұнын жаңарту, бірінші, білім беру қызметіне талант менеджментті енгізу, білім беру қызметін интернационализацияландыру стратегиясын жүзеге асыру, аймақ экономикасы үшін маңызды ғылыми техникалық жобаларды жасау және орындау, студенттік креативті идеялар мен әлеуметтік бастамаларды қолдау, университеттің материалдық-техникалық базасын дамыту, жоғарғы оқу орындарының топ 500 QS тобына ену. 2020-21 оқу жылына сонымен қосымша мәлімет ретінде айтып кетейін деп отырмыз, студенттерге келесі жеңілдіктер қарастырылды. 100% көлемінде оқу ақысына жеңілдік. Жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған ұйымдар және атамекен отбасы үлгісіндегі балалар ауылының түлектеріне. Әлем және Азия чемпиондарына. Алтын белгі үздік аттестат иегерлеріне бірінші курста 100%, келесі курстарда GPA көрсеткісі бойынша ұзартылады. 50% көлемінде оқу ақысына жеңілдік. Ата-анасының қамқорлыққа алынған студенттерге, бірінші екінші топ мүгедек студенттерге, ата-анасының екеуі де мүгедек студенттерге, анасы алтын күміс алқа иегерлеріне, шетелдік қазақ диаспора өкілдеріне. 25% көлемінде оқу ақысына жеңілдік. Университет қызметкерлерінің балаларына бірінші курста, университеттегі еңбек өтілімі 3 жыл болған жағдайда 25%. Егер бір отбасында ақылы негізде бірнеше студент оқыса, жеңілдік әрқайсысына беріледі. Көп балалы отбасынан шыққан балаларға, балалары 23 жастан аспаған жағдайда. Егер бір отбасында ақылы негізде бірнеше студент оқыса, жеңілдік әрқайсысына беріледі. Көп балалы отбасы қоғамдық жұмыстарға белсене қатысқан білім алушыларға екінші курстан бастап оқу ақысына дәл солай 25% көлемінде жеңілдік жасалады. Сонымен қатар слайдта көрсетілгендей, қосымша 100 мың теңгеден 50 мың теңгеге дейін әртүрлі жарыстарда жүлдегер атанған, конкурстарда бірінші, екінші, үшінші орын алған жеңімпаздарға қосымша жеңілдіктер жасалады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Рахмет, құрметті Бейбіткүл Сәтемханқызы, университеттің оқу жылында атқарған жұмыстарға толық тоқталдыңыз. Құрметті әріптестер, әлеуметтік желіні белсенді пайдаланушылар, сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз, ойларыңыз болса, біз сіздерге тікелей эфирде
жауап беруге дайынбыз. Жана өздеріңіз көрдіңіздер, университеттің алда тұрған ғылым білім саласында бәсекеге қабілетті мамандарды даярлау мәселесі бойынша және де ғылыми потенциалды күшейту, университеттің инфрақұрылымдарын жаңарту, көбейту мәселелері көптеген баяндамада алда тұрған міндеттер қамтылды. Егер де сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса, біз жауап беруге дайынбыз. Әзірге тікелей сұрақ келген жоқ, бірақ әріптестерімізден жан-жақтан сәттілік тілеп, алда бірге жұмыс атқару жөнінде қолдау пікірлері келіп жатыр. Қазір сұрақтар болса, жауап беруге дайынбыз. Қали Омаров мырза сұрақ қойыпты. Студент жастарға жасалып жатқан жағдайлар туралы айтсаңыз деген сұрақ туындап отыр мына жерде. Енді бұл сұрақтарыңызға жауап бере кетсек, жалпы студенттерге қазір білім алуына, сапалы білім алуына, жақсы маман болуына біріншіден біз білім беру бағдарламаларының сапасын жетілдіруіміз қажет деп есептейміз. Осы тұрғыда қазір біз барлық бакалавриат, магистратура бағыттары бойынша әр бағытта білім беру бағдарламаларын жетілдіріп жатырмыз және соның барлығын жаңа баяндамада атап өттім. Кәсіптік стандартқа сәйкес, яғни жұмыс берушілердің негізгі талаптарына сәйкес құзыреттілікті дамытуға арналған білім беру бағдарламаларын жүзеге асырудамыз. Ол студенттерге деген үлкен қолдау деп есептейміз, жалпы келешекте жақсы маман болуына. Сонымен қоса студенттер үшін жаңа айтып кеттік, коворкинг орталығы ашылды. Бұл коворкинг орталығы дегеніміз студенттер емін-еркін ғылыммен, біліммен, стартап проектілермен, жобалармен айналысуға мүмкіндік жасау. Міне осы бағытта қазір біз коворкинг орталығын ашып отырмыз. Сонымен қатар студенттердің жаңа өз кәсіптерін ашуға, жалпы кәсіпкерлікке баулу бағытында үлкен жұмыстар университетте атқарылып жатыр қазіргі таңда. Рахмет. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Мына жерде енді әріптестеріңізден сәттілік тілеп жатыр. Болашақ университетінің ректоры Қуаныш Дәуренбек мырза да, басқа да әріптестеріңіз Қазалы Агроколледжі атынан да жұмысыңызға сәттілік тілеп жатыр. Сұрақтарыңыз болса, құрметті желіге тікелей эфирге қатысушылар, Бүйтпесе Степанқызы, енді біздің әлеуметтік желіні пайдаланушыларға қызық болу үшін өзіңіздің ректор болып келгеннен бастап осы студенттермен кездесу жайында, осы оқытушылармен кездесу жайында сол жерде көптеген мәселелер бойынша да жаңа енді жалпы айттыңыз, бірақ осы жөнінде тоқталып өтсеңіз. Осы әр басшының өзінің принципі болады, әр басшының өзінің алға қойған мақсаты болады. Сіз келген бойда осы университетте ардагерлермен кездесіп, одан кейін оқытушылармен, студенттердің барлығымен жеке-жеке кездесіп мәселелер көтерді. Сол мәселелер, көтерілген мәселелердің қаншалықты қазір
орындалу мәселесі, жоспарда жоспарланған мәселелер осы туралы айтып берсеңіз. Рахмет, Жандос Нұртайұлы, сұрағыңызға. Бірінші кезекте мен осы қызметке келу барысында ең бірінші кездесуді шын мәнінде мен ардагерлерден бастадым. Ол кісілердің ұсыныстарын тыңдадым. Одан кейін бүткіл профессорлы оқытушылар құрамымен кездесіп шықтым, әр кафедраның тыныс-тіршілігімен таныстым. Содан кейін барлық институттың студенттерімен жеке-жеке кездесіп шықтым. Өйткені оған біз менің оған дейін дайындап келген университетті дамыту бағдарламасы өзгешелеу болған. Ол сырт көзбен қараған бағдарлама еді. Қазіргі таңда енді сол бағдарламаны жетілдірдік. Оны қалай жетілдірдік десеңіздер, осы кездесулердің аясында жалпы университеттің тыныс-тіршілігін біліп танысқаннан кейін жалпы біздің университетті дамытудың бір жобасы әзірленді. Мұнда айтайын дегенім, жалпы университеттің 83 жылдық тарихы бар, өте потенциалы жоғары, оқытушылардың құрамы өте сапалы, тарихы тереңде жатқан өңірдегі белді университет деп атауға болады. Одан кейін студенттермен кездескенде де, мысалы үшін студенттер өздерінің пікірлерін айтты. Сонда ойында бірінші кезекте қандай шаралар жүргізді, осы бағытта жаңа айтып өттім, оқытушылардың жалақысы көтерілді наурыз айында. Ал енді студенттердің тілегі ол жаңағы коворкинг орталығын ашу, және кітапхана қорын жетілдіру, жалпы қазір цифрландыру бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Өздеріңізге белгілі, 16 наурыздан бастап біз бірден қашықтықтан оқыту жүйесіне көшіп кеттік. Ол мына пандемия жағдайына байланысты болды. Сондықтан да бүткіл оқытушылар наурыз айынан бастап осындай жағдайға көшуге тура келді. Сол жағдайда осындай қиын болғанына қарамастан, бүткіл оқытушыларымыз да, бүткіл студенттеріміз де осы оқытуға дайын екендіктерін көрсетті. Яғни заманауи технологиялардың дамыған заманында біздің университет осындай бір қиын сәттен өтіп кетті деп ойлаймын. Жалпы осы кездесу барысында айтылған ғылыми әлеметті дамытуға, оқу процесін дамытуға, қос дипломды жаңа бағдарламалар жасауға не үлкен ұсыныстар болды. Сол ұсыныстардың көбі дерлік қазіргі таңда орындалды. Яғни біз білім беру бағдарламаларын қайта қарастырып шықтық. Екіншіден біз қос дипломды бағдарламалар жасадық. Үшіншіден біз ағылшын тіліндегі бағдарламалар жасадық. Міне осылардың барлығын мүмкіндігінше біз жаңа кәсіптік стандартқа сәйкес жасадық деп есептейміз. Сонымен қоса қазір мына қашықтан оқытуға байланысты қыркүйек айында біз тағы да дайын болуымыз керек. Сондықтан келесі оқу жылында оқылатын пәндердің барлығы бойынша онлайн лекциялар, видео материалдар, толық контент әзірлену үстінде. Енді оған дайын болу үшін біріншіден қазір оқытушылар түрлі курстардан, онлайн курстардан өтіп жатыр. Ол курстарда Coursera, MOOC деген сияқты платформалардағы онлайн курстардан қазір оқытушыларымыз толығымен біліктілікті арттыру курстарынан өтіп жатыр. Ал студенттерге келетін болсақ, студенттер осы қашықтықтан оқыту жүйесінде табысты оқу процесін аяқтады деп айтуға болады. Қазір 800-ден астам студент бүгінгі таңда университетті аяқтап дипломдарын алып жатыр. Осының барлығы жалпы университеттің тыныс-тіршілігі деп айтқым келеді. Рахмет. Рахмет, Бейтгүл Сәрсенханқызы. Сұрақ келіп жатыр. Болашақ университеттің ректоры және сәттілік тілеген Қуаныш Дәуренбек мырза сұрақ қойып жатыр. Қазіргі таңдағы жұмыс берушілермен байланыс күшейту мәселесі барлық жоғары оқу орындарының алдында тұрған үлкен өзекті мәселе. Осы бағытта Қорқыт Ата университетінің атқарып жатқан жұмыстары алдағы
жоспары болса, бөліссеңіз дейді. Рахмет сұрағыңызға. Енді ең біріншіден біз түлектерді шығармас бұрын жалпы білім беру бағдарламасын жасау барысында біз міндетті түрде жұмыс берушілердің баяндамада айтып өттім жұмыс берушілердің талаптарына сәйкес жасауымыз керек. Сондықтан да қандай да бір білім бағдарламасын жасау барысында біз міндетті түрде жұмыс берушілерді шақырып бірге білім беру бағдарламасын жасаймыз. Қазіргі таңда осы бағытты біз күшейтуіміз керек, дамытуымыз керек. Осы уақытқа дейін де біздің университет жұмыс берушілермен тығыз байланыста жұмыс істеген, бірақ қазір сол жұмысты күшейту жолындамыз. Ол қалай жұмыс атқарылады десеңіз, біз мына көп пәннің көпшілігін осы негізінде кәсіпорындарда немесе жаңағы педагогикалық мамандықтар болса мектепте өткізуін қадағалауымыз керек және соны жүзеге асыруымыз керек деп есептейміз. Өздеріңіз білесіздер, осы сәуір айын, наурыз айында біз осы өңірдегі журналистика саласындағы телевидениемен келісімшартқа отырып, осы телевиденияларлардың базасында біз университет кафедрасының филиалын ашқан болатынбыз. Сонымен қатар қазірде біз басқа да кәсіпорындармен жұмыс жүргізіп жатырмыз, филиалдарымыз бар. Әлі де филиалдарды ашпақ ойымыз бар. Яғни студенттердің практикалық сабақтарының барлығы сол өндірісте кәсіпорындарда өту көзделуде. Ол дегеніміз келешекте сол жұмыс беруші біздің бітіруші мамандардың жұмысқа тұруына үлкен әсерін тигізеді және біліктілігіне әсерін тигізеді. Яғни білікті маман дайындау үшін біз оны кәсіпорында практикасымен қоса сол практикалық сабақтарын да сол кәсіпорында өткізу керек деп есептейміз. Сондықтан да қазір біз осы педагогикалық мамандықтарға үлкен мән беріп отырмыз. Өйткені біздің өңірімізде орыс мектебіндегі педагог мамандар тапшы. Сонымен қатар орыс тілі пәнінің мұғалімдері жетіспейді. Сондықтан осы бағытта біз білім беру басқармасымен бірлесіп отырып, аудандық білім бөлімдерімен бірлесіп отырып, нақты жаңа грант берген кезде де соны ескеріп отырмыз. Яғни әкімдік тарапынан да биыл гранттар бөлінеді, ол жыл сайын бөлініп отырады. Сол грантты біз көп жағдайда осы өңірге қажетті мамандарды даярлау бағытына беретін боламыз. Өзіміздің тарапымыздан берілетін гранттарды жаңа айттық, 25 грант олимпиада жеңімпаздарына тағайындалып отыр дедік. Ол гранттарды нақты бізге осы өңіріміздің сұранысына қажет мамандықтар бойынша бөлініп отырған гранттар. Сондықтан да біздің қай университет болмасын, қазір оның қоғамдағы орнын, жалпы рейтингісін анықтайтын ол түлектердің жұмысқа орналасуы. Жаңа айттық, былтырғы оқу жылына қарағанда биыл 10%-ға жұмысқа тұру бізде жоғарылаған дедік. Оның себебі осы жұмыс берушілермен тығыз байланыстың арқасында деп отырмыз. Сонымен қатар жақында біз өткен бұрынғы жылғы түлектермен кездесу ұйымдастырдық. Яғни келешекте жақында біз эндаумент фонд құру жоспарымызда бар. Ол біздің осы университетті біз әр жылы бітірген түлектермен жұмыс жасап жатырмыз. Міне осы бағытта да осы кездесу өткізу барысында біздің көп деген түлектеріміз, яғни жұмыс берушілер біздің университеттің түлектеріне жұмысқа орналасуына септігін тигізетіндігін атап өтті. Сондықтан да біз өткен жылғы түлектермен бірге осы өңіріміздің қажетті кәсіпорындарымен, білім беру ұйымдарымен бірлесіп отырып осы жұмысқа тұру мәселесін және ол тұрмас бұрын соның бағдарламаларын сапалы дайындау, сапалы маман дайындау мәселесін біз негізгі өзіміздің приоритет деп қараймыз. Рахмет. Тікелей эфирден бөлек, құрметті сасақанқызы, біздің университеттің осы чатына да сұрақтар келіп жатыр. Сол сұрақтарда студенттер, біздің студентіміз
алдағы қыркүйек айында мынау оқу онлайн түрде жалғаса ма, соны сұрап жатыр алаңдап. Жалпы пандемия кезіндегі осы оқу процесі бойыншағы жұмыстарды және алдағы қыркүйек айында жоспар қалай, соған тоқталып өтсеңіз, өйткені студенттерге сол қазір өзекті болып тұр. Әрине, бұл бәрімізді алаңдатып отырған сұрақ қазіргі таңда. Біз қашықтан оқытуға осы 16 наурыздан бастап өттік, яғни биылғы оқу жылын біз осы қашықтан оқыту жүйесімен аяқтадық. Қазіргі таңда біз 42 ай қалай басталатынын білмейміз. Сондықтан да, қазір өздеріңіз білесіздер, 2 аптаға тағы да мынау карантин созылды. Яғни сақтық шараларын мұқият біз бәріміз сақтауымыз керек. Сондықтан да 42 айында еліміздегі жағдай қандай болатынын білмейміз. Сондықтан да 2 жүйеге де дайын отыруымыз керек. Яғни қашықтықтан оқытуға да, немесе кәдімгі бұрынғыдай күндізгі оқу бөлімінде, яғни университеттің базасында да оқуға да, екеуіне де дайын болуымыз керек. Сондықтан біз қазір жаңа атап өттім онда, қазір біз оқытушылар құрамы келесі оқу жылында берілетін барлық пәндер бойынша материалдарды, онлайн материалдарды, тапсырмалар жүйесін, аудио, видео, лекцияларды, соның контенттің барлығын қазір дайындап жатырмыз. Оның себебі, егер де біз сентябрь айында, 42 айында қашықтан оқыту жүйесінде жалғастыратын болсақ, біз бүткіл материалдарды студенттер құрметі өздеріңіз білесіздер, Платон жүйесі арқылы, Google Classroom арқылы, Zoom арқылы сабақтарыңызды өттік осы оқу жолында, сондықтан сол жүйеде жалғастыруымыз мүмкін. Яғни жобамен бірінші жарты жылдықта мүмкін оқу процесі қашықтан оқыту жүйесінде жалғасуы мүмкін. Бірақ егер жағдай жақсарған жағдайда, онда әрине университетке келіп оқитын боласыздар. Бірақ соған қарамастан біздің кітапхана қазір цифрландыру жүйесін қолға алды. Яғни бүткіл әдебиеттер цифрландыру процесін өтіп жатыр. Сондықтан да барлық әдебиеттерге қолжетімді болады деп сіздерге уәде бере аламыз. Рахмет. Рахмет. Толық жауабыңызға. Желі қолданушылардан сұрақ келіп жатыр. Жас ғалымдарға қандай қолдау қарастырылған? Рахмет, өте жақсы сұрақ. Жалпы біз жас ғалымдарды әрқашанда қолдауымыз керек. Сондықтан бірінші кезекте Білім және ғылым министрлігінен тарапынан, ғылым комитет тарапынан осы жас ғалымдарға арнап гранттық қаржыландыру жобалары жүзеге асырылып келе жатыр. Бұған конкурс қыста жарияланған болатын. Сонымен қатар қазірде осы қаржыландыру мәселесі жас ғалымдарға, 40 жасқа дейінгі ғалымдарға арналған гранттық жобаға қазір ғылым комитеті тағы да конкурс жариялады. Ол енді министрлік тарапынан, жалпы үкімет тарапынан жастарға жасалып отырған қолдау деп есептейміз. Ал біз өз тарапымыздан, университет тарапынан не істейміз? Біз қазіргі таңда өзіміздің стратегиялық жоспарымызға енгізіп отырмыз. Жыл сайын жастардың ғылыми жұмысын қолдау мақсатында 10 миллион теңгеден қаражат бөлініп отыратын болады. Яғни ғылыми жобаларға жастар арасындағы. Одан бөлек ғылыми жұмыспен айналысатын біздің жас мамандарға постдокторантура бағдарламасы қолға алынып отыр. Яғни постдокторантурада біз өзіміздің әріптес жоғарғы оқу орындарында жақын алыс шетелдерде постдокторантураға жіберуге немесе тағылымдамаға жіберуге қазір мүмкіндіктер қарастырып отырмыз. Қазіргі таңда жаңа атап өттік, биылғы оқу жылында 7 біздің ғалымымыз сондай тағылымдамадан өтіп келді шет мемлекеттерде. Енді келесі оқу жылына да осындай жоспарларымыз болған.
Бірақ енді қазіргі пандемия жағдайына байланысты 2020 жылы шетелге шығу мүмкіндігі болмайтын шығар деп отырмыз. Бірақ онлайн режимде осы жұмысты жалғастырамыз. Сонымен қатар үздік жас мамандарға, жас оқытушыларға барлығына қаржылай да әлеуметтік те көмек көрсетілетін болады. Бізде ғалымдар үйі бар, яғни ғалымдар үйінде біз тұрғын үймен қамтамасыз етеміз жас ғалымдарды. Сонымен қатар оны әлеуметтік қолдау деп табуға болады, ал жұмыс барысында университет тарапынан осындай жыл сайын қомақты қаржы бөлініп отыратын болады. Жастарды біз әрқашанда қолдаймыз, жастарға әрқашанда жол көрсетеміз, жастардың отандық шетелдік кеңістікте өздерінің танылуына жол ашуға мүмкіндік жасаймыз деп айтуға болады. Рахмет жауабыңызға. Тағы да сұрақ келіп түсіп тұр. Ата-аналар көбінесе осы сұрақты қойып жатыр екен. Талапкерлерге биыл біраз жеңілдіктер қарастырылды. Сол жеңілдіктер 4 жылды қамтиды ма? Ата-аналар тарапынан. Жаңа сіз жеңілдіктерге тоқталып өттіңіз, соны ашып айтсаңыз. Әлеуметтік жағы бойынша. Сұрағыңызға рахмет. Жалпы жаңа жеңілдіктердің барлығы туралы атап өттік. Ол жеңілдіктердің барлығы негізінде жаңа жетім балаларға 100% деген жеңілдіктеріміздің барлығы ол 4 жыл бойына қамтылатын жеңілдіктер. Бірақ бұл жерде жаңа атап өттік, алтын белгі мен үздік аттестат иегерлеріне деген ол 4 жыл бойы болмайды. Ол тек қана бірінші оқу жылына жасалынады. Үздік аттестат пен алтын белгі иегерлері бірінші курста 100% жеңілдік, яғни тегін оқиды. Егер де бірінші курстың қорытындысы бойынша қысқы жазғы сессиясын тағы да үздік тапсырған болса, 5-ке, яғни GPA жоғары болған жағдай болса, онда ол екінші курсқа да сондай жеңілдікпен көшеді. Екінші курсты аяқтаған кезде екінші курстың GPA балы мен үшінші курс анықталады. Яғни 4 жыл бойы бұл түлектеріміз, биылғы түсетін түлектер 4 жыл бойы 5-ке оқитын болса, енді бағаға аударатын болса, онда 4 жыл бойы да тегін оқуға мүмкіндіктері бар. Ал енді 50% жеңілдік, 25% жеңілдік жаңағы әлеуметтік жағдайларына байланысты болған жеңілдіктердің барлығы 4 жыл бойына жасалатын болады. Жалпы. Ал жаңағы түлектерге байланысты жаңа ұбыты нәтижесінде кем дегенде 100 балл жинаған түлектер болса, жаңа бірінші курста 100 мың теңге көлемінде жеңілдік жасалады. Келесі курстарда сол жетістігін алтын белгі иегерлері сияқты жоғары жетістік көрсетіп үздік оқитын болса, сол 100 мың теңге жеңілдігі 4 жыл бойына жүретін болады. Халықаралық жаңағы республикалық деңгейдегі жарыстардың жүлдегері болып жүрген студенттерге олардың барлығына 4 жыл бойына осы жеңілдік көрсетілетін болады. Рахмет. Рахмет. Тағы да сұрақ келіп жатыр. Құрметті Бейбіткүл Сәрсенханқызы, университеттің профессор оқытушылар қызметін бағалау рейтингі жалғасын табатын бола ма? Бағалау рейтингі міндетті түрде жалғасатын болады. Себебі біз қазір айтып отырмыз, талант менеджмент, KPI, бұл үлкен көрсеткіштер, қазіргі жоғарғы оқу орындарының барлығы осы жүйеде жұмыс жасап жатыр. Сондықтан да жалпы оқытушылардың ғылыммен айналысуына, жалпы өздерінің көрсеткіштерін қай бағытта болса, тәрбие бағытында болсын, ғылым бағытында болсын, білім бағытында болсын, қай бағытта да өздерінің көрсеткіштерін көрсететін болғандықтан, және де соны ары қаратай жетілдіру мақсатында бұл жүйе ары қаратай жалғасын табатын болады.
Рахмет. Чатқа арнайы сұрақ келіп түсіп тұр. Сәлеметсіз бе? Алдағы жаңа оқу жылында қашықтан оқыту жағдайында академия ұтқырлық бағдарламасы қалай орындалады деп күтілуде. Студенттер тарапынан. Академиялық ұтқырлық бағдарламасы 42 айында әзірге болмайды, ол тоқтатыла тұрады. Егер де осы жағдай орнығып қалған уақытта білім және ғылым министрлігі тарапынан бізге арнайы нұсқаулық келіп түсу керек, содан кейін ғана біз рұқсат бере аламыз. Әзірге біз өз тарапымыздан ондай шешім қабылдай алмаймыз. Рахмет. Чатқа тағы да сұрақ келіп түсіп тұр. Сіздің қабылдауыңызда қалай бола аламыз? Қандай мүмкіндік сізбен жеке кездескісі келетін студенттер соны сұрап жатыр. Студенттерді жалпы жеке сұрақтармен мен кез келген кезде сұрақтарымызға байланысты қабылдауға болады. Қабылдауда болып та жүрген студенттер өте көп. Сіздер менің Instagram парақшама жақсаңыздар болады. Ол жерде ректор КГУ деп менің өзімнің жеке парақшам бар. Сондықтан да жеке парақшама жазып уақытты өзіміз анықтап алсақ болады. Менің графигіме қарап сіздерді осы уақытында қабылдауға әрқашанда дайынмын. Инстаграмға жазсаңыздар, сұрақтарыңызға үнемі мен жауап беріп отырамын. Фейсбук мессенджерге жазсаңыздар да болады, өзіме тікелей жазсаңыздар да болады. Сұрақтарыңызға әрқашанда жауап береміз. Қабылдауға келем десеңіздер, келіңіздер. Негізінде бейсенбі және сейсенбі күндері менде қабылдау сағат 16:00-де жеке сұрақтармен болады. Сол күндері келсеңіздер болады, болмаса жаңа кез келген уақытта жаңағы Инстаграм арқылы хабарласып келулеріңізге болады. Рахмет. Рахмет. Залида Балтабаева деген желі пайдаланушы. Қайырлы күн. Толығырақ білгім келгені әкім гранты, ректор гранты сияқты атаулы гранттар бөлінеді ме биыл? Болған жағдайда шарттары қалай? Кімдер ала алады? Рахмет деп жатыр. Гранттарға байланысты, қазір енді барлықтарыңыз биылғы бітірген түлектер біріншіден әрине сіздер мемлекеттік грантқа тапсырыс жасайсыздар, көресіздер бақтарыңызды сынап. Егер де мемлекеттік грантты ала алмай қалған жағдайда сіздер онда біздің университеттің жаңағы айтылған жеңілдіктері бойынша университетке түсулеріңіз мүмкін және әкімдік тарапынан, облыстың әкімдігі тарапынан әкімнің грантына тапсыруларыңызға құжаттарыңызды болады. Оған арнайы негізінде жаңағы үкім шығарылған, сол үкім бар, сол үкімге сәйкес бүткіл құжаттарыңызды облыстық білім басқармасына мен хабарласып тапсыра аласыздар. Ал біздегі жеңілдіктерге байланысты қазірден бастап біздің қабылдау комиссиясымен хабарласып өздеріңіздің тиісті құжаттарыңызды тапсырып өтініштеріңізді жаза беруге болады. Біз оны қазірден бастап қабылдаймыз. Рахмет. Рахмет. Келесі сұрақ биылғы қазір магистратура бойынша сұрақ қойып жатыр. Салап Баян Әділ Бековна, саламатсыздар ма? Магистратура тесті онлайн форматта өтіледі ме? Әлде барып тапсырамыз ба? Магистратураға қазір құжаттар қабылдану үстінде үлгірулеріңіз қажет, өйткені магистратураға құжаттарды қабылдау 15 шілдеге дейін ғана жүргізіледі. Сондықтан осы 15 маусымда басталған 15 шілдеге дейін бірінші құжаттарыңызды онлайн форматта тапсырып үлгерулеріңіз керек. Ол ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының сайтына шығасыздар, сол жерде барлық хабарлама жазылған. Біздің де парақшаларымызда университеттің сайтында мәліметтер толық берілген.
Ал енді емтихан тапсыру онлайн режимде өтетін болады дейін. Табыс тілейміз, магистратураға түсіп кетіңіз. Рахмет. Біраз сұрақтар қойылып жатыр. Сәттілік тілеп жатыр әріптестеріңіз. Қандай сұрақтарыңыз бар тағы да? Құрметті желі пайдаланушылар. Былтыр университет дәстүрлі өнер институты ашылғаны белгілі. Осы сала бойынша өнер мамандықтары қандай ерекшеліктер мен мүмкіндіктер жоспарлануда? Алдын ала жауабыңызға рахмет деп желі пайдаланушылар сұрақ қойды сізге. Өздеріңізге белгілі, біздің университетте осы арнайы жалпы елбасының тапсырмасымен деп айтуға болады. 2018 жылы домбыра күніне орай ұлттық домбыра күні белгіленген, содан кейін тапсырма бойынша бізге осы дәстүрлі өнер институты ашылған. Оған дейін ол факультет болған, қазір дәстүрлі өнер институты. Жалпы өздеріңіз білесіздер, енді сыр елі, жыр елі дегеннен кейін бұл біздің өнердің ортасы, өнердің қайнап жатқан мекені деп айтуға болады. Сондықтан біз жалпы осы дәстүрлі өнерді ары қаратай дәріптеуге, шет елдерге шығаруға, жалпы біздің өнерімізді насихаттауға, бағытталған жұмыстарды біз өзіміздің даму бағдарламамызда қараймыз. Және осы жұмысты ары қаратай жалғастырамыз. Өйткені өнердің ортасында отырмыз, осы өнерді біз дәріптеп тарқатуымыз керек деп есептейміз. Ал енді біздің университеттегі осы дәстүрлі өнер институтындағы мамандықтарды сіздер білесіздер. Ол жерде хореография да бар, музыка пәнінің мұғалімі бар, орындаушылық өнер бар. Міне осы бағыттардың барлығын біз түрлі-түрлі салада қалыптасқан мектептер бар біздің. Сондықтан сол мектептердің барлығын ары қаратай жүйелі түрде қалыптастыруға биыл да талапкерлерді қабылдап жатырмыз. Қазір 7-сіне дейін құжаттар қабылданады. 8-сінен бастап осы мамандықтарға шығармашылық емтихандар жүргізіледі. Сонда сіздер хабардар болсын деп айтып отырмын. Көп рахмет сұрағыңызға. Рахмет. Біраз желіні пайдаланушылар жан жақтан жасап жатқан істеріңізге береке берсін, сәттілік тілеп жатыр. Және де Әсел Өмірзақова деген желі пайдаланушы, саламатсыз ба, қызметіңізге табыс тілеймін. Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің докторантурасының 3-ші курсына өттім. Докторанттарды 05 жүктемемен жұмысқа қабылдау жоспарыңызда бар ма деген сұрақ қойып жатыр. Докторанттарды жаңағы белгілі бір жүктемемен, яғни 0.5, 0.25, 0.5 деп жүктемеге оқытушылық қызметке қабылдауға болады. Бізге келіп жұмыс істеймін десеңіз, қарастырып көрейік. Рахмет. Рахмет. Саламатсыз ба, мен жас кәсіпкер едім. Сізге түскен кезде кәсібімізді сіздің көмегіңізбен ары қарай дамыта аламын ба? Сізге осы жаққа оқуға түсіп тұрмын. Басқа да осы университеттерде сондай жобаларды кейде естиміз. Университетте осындай кәсіп дамыту бойынша жастар арасында қандай жоспарлар бар? Аха, енді бізде жаңа университет ректоры баяндамасында айтып өтті. Бізде 2017 жылы сәуір айында бизнес старт орталығы ашылған болатын. Қазіргі таңда өте қарқынды жұмыс жасауда. Биылғы жылдың өзінде осы 85 студентіміз 3 жылдың қорытындысымен осы Just Project жобасы аясында және де басқа да көптеген жобалар аясында өздерінің кәсіптерін жасап жатыр. Университеттің 2-ші оқу ғимаратының ішінде бизнес стартап орталығына арнайы орындар берілген. Көптеген студенттер сол жерде өзінің тың идеяларын немесе қызмет көрсету жобалары бойынша жұмыстарын жасап, ары қарай дамытуға мүмкіндік алады. Өзін жұмыспен қамтиды және басқа да жастарды жұмыспен қамтуына мүмкіндікті университет
бизнес инкубатор орталығы арқылы жасап отыр. Сондықтан біздің университетті таңдаудағы ең негізгі жеті принцип болса, соның ішіндегі негізгі бағыттарының бірі, біз тек қана бәсекеге қабілетті маман ғана емес, тұлғалы азамат қыламыз студенттерді. Сонымен қатар университетті бітірген кезінде әрқайсысын кәсіпкер қылуға бағытталған университетпіз. Сондықтан студент болсын, магистратурада оқыған, немесе қызметкер болсын, осы кәсібін дамытуына университетте жан-жақты бағытта қолдаулар бар. Келесі сұрақ, онлайн магистратураға емтихан онлайн форматта болса, үйден тапсыра аламыз ба емтиханды? Немесе Zoom-мен дейді. Ал енді мына емтихандарға байланысты сұрақ қойған екесіздер, жалпы магистратураға емтихан 1 мен 13 тамыз аралығында өткізілетін болады. Яғни ол электрондық форматта өтеді, яғни ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы қалай өтетіндігін сіздер құжат тапсырғаннан кейін сіздерге нақты өздеріңіздің электрондық пошталарыңызға жіберетін болады. Негізінде электрондық форматта өтеді. Ол қай платформа қалай болатыны әзірге бізге айтылған жоқ, бірақ та нақты айтатынымыз ол электрондық формат деген ол сіздерге тапсырма жүйесімен де қабылдануы мүмкін. Сондықтан да 1-13 тамыз аралығында болады бұл емтихандар. Енді қазір мына карантиндік режимге байланысты осындай болып отыр биылғы оқу жылында, оны өздеріңіз білесіздер. Рахмет. Келесі сұрақ, Баян Әділбекна, сізге жауап бердік деген ойдамыз. Егер де тағы да қосымша емтиханға қатысты сұрағыңыз болса, 23-53-92 номеріне хабарлассаңыз, 23-53-92 сол біздің құжаттарды қабылдау комиссиясы қосымша кез келген осы жұмыс барысында сұрақтарға да жауап алуға мүмкіндік бар. Қалай да болған жағдайдың өзінде де арнайы ғимараттың ішінде барлық санитарлық жағдайларды сақтай отырып, қауіпсіздік мәселелері және де арнайы органдардың қатысуымен емтихан қабылданады. Каким вы представляете наш университет через 3 года деп сұрақ қойып жатыр желіде. Каким я представляю университет через 3 года, да? Университет, во-первых, мы переходим в некоммерческое акционерное общество, то есть мы получили уже госрегистрацию, была уже 1 июля. То есть с этого года мы начинаем работать в качестве некоммерческого акционерного общества. Кызылординский университет имени Корхута Ата будем называться. Это означает, что мы должны, значит, со следующего года начнем выдавать дипломы собственного образца. А что означает диплом собственного образца? Это мы должны показать свою конкурентоспособность. То есть определять будут при трудоустройстве, будут смотреть на рейтинг вуза. Поэтому университет, будучи некоммерческим акционерным обществом, имеет больше привилегий в какой части? То есть вся доходная часть, которую мы будем иметь, какие доходы, мы будем это все пускать на развитие университета. Первое. Второе, мы будем развивать науку. Далее мы будем работать над коммерциализацией наших исследований. В-третьих, мы обновим, значит, наши образовательные программы. Следующее, значит, мы усовершенствуем нашу инфраструктуру. Четвертое, пятое уже, мы, значит, будем развивать международное сотрудничество путем, значит, активизации академической мобильности как студентов, так и преподавателей. Так как я отметила до этого, что будут выделяться, поддерживаться наука молодых ученых, в этой части тоже будут выделяться средства. И все это позволит, мы все эти свои аспекты освещаем на сегодняшний день в программе развития стратегии нашего университета на 21-25 годы и в соответствии с госпрограммой развития
образования, то мы университет через 3 года, я вижу, инновационным, современным инновационным университетом, вошедшим в рейтинг QS, трудно сейчас не назвать 500, но в лучшие 700, наверное, мы должны войти за эти 3 года. И таким образом я вижу, что наш университет будет современным инновационным университетом, признанным не только в регионе или в республике, а признанным в мире. Конечно, это громко, но мы ставим такие амбициозные цели. Спасибо вам за вопрос. Рахмет, Бибігүл Сәрсенханқызы. Бір сағаттан астам желіде отырмыз. Соңғы 1-2 сұрақ келіп түсіп тұр, сондықтан жауап берсеңіз. Саламатсыздар ма? Көп балалы аналарға қандай жеңілдіктер бар? Жаңа сіз әлеуметтік тоқталдыңыз ғой. Соның үшін 2 бала осы Қорқыт Ата университетінде оқыса, қандай жеңілдік бар? Платный, анау ақылы негізі деп сұрап жатыр. Рахмет сұрағыңызға. Жаңа алдында біз атап өттік, көп балалы отбасынан шыққан студенттерге, егер де балаларыңыз 23 жастан аспаған болса, яғни балаларыңыздың ең үлкені дейік 23 жаста болса, ондай болса, әр балаңызға оқу ақысына 25% жеңілдік жасалады. Рахмет сұрағыңызға. Ома Киров деген мырза қойыпты, саламатсыздар ма? Біздің өңіріміз ауыл шаруашылық дамыған аймақ болып табылады. 4 түлік саны жылда артуда. Сұрағым, университетте ветеринария мамандығы ашу жоспарда бар ма? Рахмет сұрағыңызға. Әрине, бізде ауыл шаруашылығын дамыту керек. Сондықтан да бізде қазір агрономия мамандығы бар. Ал ветеринария мамандығы жұмыс берушілерден сұраныс болған жағдайда біз ашуымызға болады. Қазірге бұл мамандық бізде жоқ. Рахмет сұрағыңызға. Тағы да бір сұрақ түсіп тұр. Саламатсыз ба? Магистратура 2 шет тілі, ағылшын тілі, түрік тілі бойынша оқи аламыз ба? Құжаттар қабылдау қалай болады? Рахмет сұрағыңызға. Магистратура бізде қазіргі таңда 2 шет тілі, 2 шет тілі бар. Бізде қазіргі таңда ағылшын корей тілі бар, ағылшын қытай тілі бар. Ал ағылшын түрік тілі қазір біз Түркия мемлекетімен келіссөздер жүргізіп жатырмыз, бірақ биыл болмайды, келешекте ашатын ойымыз бар. Рахмет, құрметті Бибігүл Сәрсенханқызы. Бір сағаттан астам әлеуметтік желіде сұрақтарға жауап бердіңіз, университеттің алда тұрған міндеттеріме бөлістіңіз. Құрметті әлеуметтік желіні пайдаланушылар, құрметті әріптестер, бұл кездесу өз жалғасын табатын болады. Жақында ғана университет ректоры Instagram желісі арқылы барлық университеттік білім алушылармен тікелей эфирде алда тұрған мәселелер бойынша сұрақтарға жауап берген болатын. Сонымен қатар арнайы Zoom бағдарламасы арқылы университеттің студенттерімен, қызметкерлерімен күнделікті жүйелі түрде жоспарларымызды ақылдасып, алда тұрған міндеттерімізді пікірлесіп отырамыз. Қатысып желіге сұрақ қойғандарыңызға, қызығушылық танытқандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Кез келген уақытта университеттің 3w.qorqit.kz сайтында университет ректорының блогы немесе университеттің ресми әлеуметтік желілерінде және де университет ректорының Instagram, Facebook әлеуметтік желісінде университеттің стратегиялық дамуына қатысты сұрақтарыңыз болса, ұсыныс пікірлеріңіз болса, қоюларыңызға жіберуіңізге болады. Біз өзіміздің жанашырларымызды, бізді қолдаушы біздің әріптестерімізді, сыр елінің халқын, барлық еліміз бойынша әріптестерімізге бірге жұмыс істеуге шақырамыз. Құрметті тыңдаушылар, бүгінгі біздің тікелей эфирге қатысып, өз сұрақтарыңызды қойғандарыңызға рахметімді айтамын. Жалпы біздің университет туралы айтып өттік. Университеттің даму жолында барлығымыз аянбай әлі де қызмет жасаймыз.
осы университетте қазір қызмет атқарып отыр жүрген профессор оқытушылар құрамы қызметкерлер барлығы сапалы білім саналы тәрбие беру жолында аянбай жұмыс жасауға уәдесі береді. Барлық университеттің атынан осындай қорытынды айтқым келеді. Сондай ақ міне өздеріңіз көріп отырсыздар, біздің байланыс құралдарымыз толығымен сайтта көрсетіліп тұр. Міне осы контактілер арқылы Фейсбукқа да, ВКонтакте, Инстаграм желісінде, біздің сайтта, барлық жерде, Телеграм каналда, барлық жерде осы университет туралы мәлімет ала аласыздар, және тиісті сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Колл-центр бізде үнемі жұмыс жасайды, қабылдау комиссиясы жұмыс жасап отыр, сондықтан қандай да бір сұрақтарыңыз болса, әрқашанда сұрақтарыңызға жауап беруге дайынбыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау саламатта болыңыздар. Рахмет, құрметті Бейбіткүл Сәрсенханқызы, университетті өзіңіздің бастауыңызбен алға қарай дамыған университеттердің, үздік университеттердің қазіргі деңгейінің одан сайын жоғары биіктен көріне беруіне сізге күш жігер берсін деп тілектеспіз. Әрдайым жоспарлаған жоспарларымыз ұжыммен бірге орындала берсін. Рахмет.